Саламатсыңдар ма, балалар? Бүгін қазақ тіліне 41-ші сабақты өтетін боламыз. Біздің арнамыздан алыстамаңдар, себебі бүгін барлық тапсырмаларды жасайтын боламыз, балалар. Және де, балалар, біздің арнамызда ТЖБ, БЖБ жауаптарын таба аласыңдар. Ол үшін подписаться деген батырманы басып, қоңырау шалын басып қойсаңдар, сендерге бірінші болып көрініп тұратын болады, балалар. Сонымен, балалар, бүгінгі сабағымызды бастайық. Суретпен таныстырамын, мәтін және оның түрлері. 17-ші тапсырма. Суреттерге қара. Әр қайсының мазмұнына лайық мәтіндер таңдап ал. Не істеді? Қандай? Неліктен? Бірінші мәтінге қарайық, балалар. Сынып оқушылары терезе алдындағы гүлдің топырағын қопсытады. Оған уақытылы су құйып тұрады. Бұл балалар бірінші тұрған суретпен сәйкес келеді екен. Яғни не істеді? Сынып оқушылары гүлдің топырағын қопсытады. Одан кейін уақытылы су құйып тұрады, яғни не істеді деген сұраққа жауап беріп тұр. Екінші, құмырадағы гүл өте әдемі. Оның қып-қызыл гүлдері көздің жауын алады. Хош иісті гүлдері мұрныңды жарады. Балалар, бұл жерде гүлді бізде сипаттап тұр, иә? Яғни қандай деген сұраққа жауап беріп тұр, иә? Өте әдемі, қып-қызыл, көздің жауын алады. Хош иісті гүлдері. Яғни бұл бізде екінші суретпен сәйкес келеді екен. Келесі, үшінші мәтін бізде Айболға мұғалім ескерту жасады. Өйткені ол гүлді жұлып алып мұғалімге ұсынған еді. Балалар, бұл жерде бізде үшінші суретпен дәл келеді бұл мәтін. Және де неліктен деген сұраққа жауап беріп тұр. Өйткені деген бізде сөз бар екен. Бірінші мәтінде кім және не туралы айтылған? Балалар алдымен не істейді, сонан кейінше. Болған оқиғаның ретін көрсетіп тұрған қимылды білдіретін сөздерді ата. Осы мәтінде қандай сұрақ қоюға болады? Бірінші мәтінде сынып оқушыларының гүлге қамқорлық жасауы туралы. Балалар бірінші гүлдің топырағын қопсытады, одан соң күн сайын оған су құйып тұрады. Бірінен кейін бірі болатын әрекет оқиға баяндалатын, хабарланатын мәтін ол бізде әңгімелеу мәтіні деп аталады екен, иә? Әңгімелеу мәтіні бізде не болды, не істеді, не қылды деген сияқты сұрақтарға жауап береді екен. Келесі бізде қай мәтіннің сөйлемдері қандай гүлдер деген сұраққа жауап береді дейді. Бізде балалар жаңа біз айтқандай, екінші мәтіннің сөйлемдері қандай гүлдер деген сұраққа жауап береді екен, иә? Заттың немесе құбылыстың сын сипаты берілген мәтін сипаттау мәтіні деп аталады. Сипаттау мәтіне қандай сұрағы қойылады дейді балалар. Үшінші суретпен оған мазмұны сәйкес келетін мәтінге назар аудар. Айбол неліктен ескерту алды? Сен Айболдың орнында болсаң, мұғалімнен кешірім сұрар ма едің? Айболдың ескерту алған себебі ол өсіп тұрған гүлді жұлып алып мұғалімге сыйлаған еді. Мен Айболдың орнында болсам, мұғалімнен кешірім сұрап, енді қайталанбайтынын айтатын едім. Назар аудар. Үшінші сурет бойынша пайымдау мәтінін құрастыруға болады. Пайымдау мәтіні үш бөліктен құралады. Бірінші бөлікте түсіндіруді, дәлелдеуді қажет ететін ой айтылады. Айболға мұғалім ескерту жасады. Екінші бөлікте түсіндіру, дәлелдеу пікірі беріледі екен. Яғни, өйткені, сол себепті деген сияқты сөздер қолданады. Өйткені ол гүлді жұлып алып мұғалімге ұсынды. Үшінші бөлікте қорытынды пікір беріледі. Ол кінәсін мойындап мұғалімнен кешірім сұрады. Пайымдау мәтіне неліктен сұрағы қойылады дейді балалар. Келесі 18-ші тапсырма. Суреттерге қарап, біздің сынып тақырыбында әңгімелеу сипатта мәтіндерін құрастырып көріңдер. Қай мәтін түріне сурет берілмеген? Балалар, бірінші әңгімелеу мәтінін, одан кейін сипаттау мәтінін жазамыз, иә? Әңгімелеу мәтінінде бізде не істеді деген сұрақ беріледі. Сипаттау мәтінінде қандай деген сұраққа жауап беріледі екен, иә, балалар? Яғни және де бізде үшінші пайымдау мәтініне сурет берілмеген екен. Пайымдау мәтіні бізде неліктен деген сұраққа жауап береді. Әңгімелеу мәтінін құрастырайық, иә, балалар? Бірінші әңгімелеу мәтіні. Бүгін мектепте әдебиет сабағынан беретін мұғалім бізге 17-18 ғасырдағы қазақ әдебиетінің жырауларын өтті.
Мұғалім бізден қандай жырауларды білетінімізді сұрады. Айжан Доспамбет, Сыпыра, Қазтуған, Асан Қайғы, Бұқар жырау сияқты жыраулардың білетінін айтты. Мұғалім Айжанды мақтады. Балалар, бұл жерде әңгімелеу мәтіні, яғни не істеді? Әдебиет жырауларын өтті, әдебиетінің жырауларын өтті, иә? Сұрады деген сияқты не істеді деген сұраққа жауап беріп тұр екен. Келесі сипаттау мәтіні. Сипаттау мәтінінде бізде балалар қандай деген сұраққа жауап беру керек, иә? Біздің мектеп өте үлкен. Біздің сынып екінші қабатта отырады. Сынып бөлмесі өте кең әрі таза. Сыныпта үлкен тақта және әдемі гүлдер бар. Пайымдау мәтініне қандай сурет салуға болады? Балалар, суретке қарай қояйық. Бізге осындай пайымдау мәтініне осындай сурет салсақ болады екен, е балалар? Немесе өз ойларыңа сурет салуларыңа болады. Сызбаны пайдаланып пайымдау мәтінін құрастырып жаз. Дәлелденетін пікір. Өйткені, себебі неге десеңіз, келесі дәлелдеу, одан кейін сондықтан сол себепті демек, көмекші сөздері қолданылады, одан кейін қорытынды жазылады екен балалар. Жаңағы сурет бойынша балалар біз мәтін, пайымдау мәтінін құрастырып көрейге балалар. Балалар сынып жетекшілеріне гүл сыйлады. Өйткені бүгін мұғалімдер күні. Балалар мұғалімдерін қуантқысы келді. Сол себепті оқушылар мұғалімдеріне гүл сыйлап сыйлықтарын берді. Балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Арнамызға жазылуды ұмытпаңдар. Ең жақсы және толық жауаптарды біздің арнамыздан таба аласыңдар. Сау болыңдар, балалар.